Шымкент қаласы бойынша 39170 азамат тұрғын үйге мұқтаж. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 9% артқан. Ал осы жылы қала аумағында қанша тұрғын үй бой көтереді және қанша отбасы баспаналы болады? Бұл туралы Шымкент қалалық тұрғын үй және тұрғын үй инспекциясы басқарма басшысының міндетін атқарушы Мәлік Әбдінұр баяндады. Айта кетейін, тұрғын үй кезегінде тұрған 39 мыңнан аса азаматтар 3 санатқа бөліну арқылы үй алады. Бірінші, 1639 азамат ата-анасының қамқорынсыз қалған балалар. Екінші кезекте 12285 азамат халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобы. Үшінші санатқа мемлекеттік қызметшілер, бюджеттік ұйым және әскери қызметкерлер жатады. Олардың саны 21066. Ал соңғы төртінші санатта 24 азамат жалғыз тұрғын үйі апатты деп танылған азаматтар. Бұл санаттарға тағы қос Сымша жаңа бір топ тіркелді. Олар көп балалы аналар тобы. Қазіргі бүгінгі күні Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастары туралы заңына енгізілген өзгерістерге сәйкес коммуналдық тұрғын үй қорынан тұрғын жайға мұқтаж халықтың әлеуметтік әлсіз тобы санатына тіркелген алтын алқа, күміс алқа, көп балалы аналар, көп балалы отбасылар есебінен бөлек тізім шығарылып, қазіргі таңда 4152 азаматтар тұрды. Ал енді тұрғындарға тапсырылған баспаналар жайында айтсақ, ағымдағы жылы Шымкент Сити қалашығында орналасқан 10 көпқабатты 540 пәтерлі арендалық тұрғын үй пайдалануға тапсырылып, 177 пәтері көпбалалы отбасыларға, 108 баспана ата-анасының қамқорынсыз қалған балаларға және өзге де пәтерлер мұқтаж азаматтарға берілді. Және басқарма басшысы міндетін атқарушы еліміздегі 2-10-20 бағдарламасы бойынша атқарылып жатқан жұмыстарға да анықтама беріп өтті. 2-10-20 бақытты отбасы бағдарлама бойынша биыл 1010 азаматтан өтінім қабылданды. Қазіргі таңда бұл бағдарлама бойынша 691 отбасына біз жолдама бердік. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкісінің мәліметтеріне сәйкес 184 несие мақұлданды. Оның ішінде санат бойынша көп балалы отбасылар 75 несие, толық емес отбасы 84, мүгедек бала асыраушы отбасыларға 25 несие. Бүгінгі күнге бұл бағдарлама бойынша 16 азамат құрайтын екінші нұрақты тұрғын үйлерден қамтылды. Бұл аталған бағдарламаны кеңінен түсіндіру және насихаттау мақсатында ақпараттандыру орталығы ашылған. Онда екінші деңгейлі банк қызметкерлері және баспана ипотекалық ұйымының өкілдері жұмыс жасайды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 2018 жылы 1152 отбасы арендалық коммуналдық тұрғын үйге қол жеткізді. Бізде қазір Шымкент қаласы бойынша 2019 көпқабатты тұрғын үйлер бар. Тұрғын үй қорын жаңарту бағдарламасы аясында қаламызда бекітілген кестеге сәйкес 20 жылға дейін арналған 947 көпқабатты тұрғын үй күрделі жөндеуден өткізу тиіс болған. Қазіргі таңда 152 үйде күрделі жөндеуден өтті. Осы жыл соңына дейін қаламызда 828 пәтерлі 14 арендалық тұрғын үй, 70 пәтерлі 2 жатақхана және жеке кәсіпкерлер есебінен 1293 пәтерлі 26 тұрғын үй пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Аруна Пернебек, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.